Барлықтарына сәлем, мен ОБТ-ға 3 ай дайындалып, 115 балл алдым. Шын мәнісінде ОБТ-ны мен қатты дайындыққа сай келетін, өте бір дайындалам деп мақсат өзінен қойған емеспін. Себебі менде мектептегі сабақтарым әрдайым жақсы болатын. Және де мен математика-физика деген комбинацияны таңдадым. Математикадан өзім жақсы деңгейде болғанымды біліп, барлық назарымды физикаға қойдым. Яғни өзімнің қате жіберетін жерлерімді, немесе әлсіз дейді ғой, әлсіз тұстарымды дамытуға тырыстым. Соның арқасында мен ОБТ-ға 3 айда дайындалдым. Ең алғашқы ОБТ-да, қаңтар ОБТ-сында мен физикадан 19 балл алған болатынмын. Және де зерделіге осы 3 ай қатысудың арқасында ең соңғы ОБТ-мды 33 баллға дейін көтердім. Оқушыларға айтар кеңесім, ең басында өздерінің әлсіз тұстарыңызды біліңіздер. Яғни сол тұстармен жұмыс жасау арқылы сіздер шынымен де өз уақыттарыңызды тиімді пайдалана аласыздар. Мәселен, көптеген оқушылар өте қатты қобалжып, стресске түсіп, барлық жаңағы 4 пәнді таңдап, өз уақыттарын бекер құртатын кездері бар. Ол барлығымызға сай келеді деп айта алмаймын, бірақ егер мысалы мен өзімнің математикамды дамытам деп бүкіл назарымды сонда қойсам, онда физикам мүлдем төмендеп қалушы еді деген ойға сәйкес келеді. Сондықтан егер де сіздер дайындықты өзіме қолайлы бастайын десеңіздер, ең басында ОБТ-ға дайындықты бастамас бұрын аналитикадан бастаңыз. Яғни өзіңізге анализ жасап көріңіз. Әрине ол бәсекелестік. Яғни зерделіге келген кезде менен де мықты, менен де ұзақ уақыт дайындалып жүрген балалар болды. Біз солармен бәсекеге түсеміз деп, бірақ аяқ соңы бір күнде тапсырамыз деп шештік ОБТ-ны. Және де бәсекелестіктен бастаған достық соңында жаңағы бір-бірімізді қолдаумен аяқталды. Мен үшін бұл өте құнды және қызық уақыт болды. ОБТ тапсырамыз деп қатты уайымдамаңыздар. Бұл жай ғана өмірдің бір белгілі этабы десек болады. Барлық істеп жатқан іс-әрекеттеріңізге ақылымен қараңыздар. Өзіңіздің қате тұстарыңызды көріңіздер, соны дұрыстаңыздар. Және де банально естілуі мүмкін, бірақ дайындықты ерте бастаған жөн. Мәселен, егер сен жаңағы сентябрь айынан 3-4 ай дайындалып, одан кейін жастардың енді біздің айтуымыз бойынша на расслабоне жүресің. То есть уже білетін ақпаратты қайталайсың дегендей. Мен мысалы қызықты тұстардың бірі, мен ОБТ-ға дайындалған кезде 3 айда маған срочно физиканы көтеру керек деп бардым да, ешкіммен араласпадым. То есть достармен ешқайда шыққан жоқпын, өйткені бүкіл назарым сол физикада болды. Әрине, бұл өзінің жаңағы жемісін көрсетті, бірақ сол кезде өткізген 3 ай мен үшін өте одинокий уақыттардың бірі болды, өйткені физика кітабынан басқа ештеңе істеген жоқпын. Менің ойымша, егер мен дайындықты ерте бастап, зерделіге ерте жазылып, жалпы физиканы ерте оқи бастасам, бәлкім дайындық үстіндегі стресс аз болар еді. Және де өзімнің 11-ші сынып, енді все-таки бітіруші сынып дегендей, өзімнің жаңағы 11-ші сыныптың тірліктеріне көп уақытымды қалдыра алар едім. Жалпы мен зерделіге ең бірінші рет келгенде математика сабағына қатыстым, бірақ кейіннен математиканың маған пока курстарсыз өз деңгейімді өзім көтере аламын деп шештім да, физика және қазақстан тарих деген комбинациямен жүрдім. Яғни менде тарих пен физика керек болды өзіме, сондықтан. Бірақ уақыт өте келе мен физикадан нәтиже көрсете бастадым. Яғни мен келгенде мен алғашында 3-ші я 4-ші топқа қосты. Онда жаңағы деңгейі әлсіздеу оқушылар оқитын еді. Деңгейімді көтеріп, 2-ші, одан кейін 1-ші топқа ауыстым. Бірақ мен барып жүрген зерделі орталығында жаңағы физиканың 1-ші тобы мен математиканың 1-ші тобының балалары, олар яғни бір балалар болды да, яғни олар математиканың 1-ші тобында және физиканың 1-ші тобында қатар жүреді. Бізде зерделі қабымай 40 адресі бойынша барып жүрген кезде математиканың Жоян ағай береді. Және де мен жаңағы физикада отыр едім Жоян ағайдың оқушыларымен. Жоян ағай да как раз ол 1-ші топ болатын да. Сабақтан кейін олар физикаға жүгіріп келеді, Жоян ағайларды ұстап қалады, өйткені математика тест алып дегендей. Олар сабаққа жүгіріп келеді, және де физика басталғаннан кейін уже Жоян ағай бізде сыйлық тарататын өз балаларына, яғни үй жұмысын толтырып береді, соны сыйлық деп атайды. Мен уже деңгейім жақсы физикадан, ана балармен жарысып жүрмін дегендей. Сол кезде Жоян ағай тұрады да,
ма, мен неге сен өзімнің сабақтарымда көрмеймін, сен физма тапсырмайсың ба, неге математикаға келмейсің деген сұрақтарды қоя бастады да, оған тоже сыйлық ретінде үй жұмыстарын беріп жүрді. Сөйтіп Жайна ағай мені өзінің математика жаңағы бірінші тобына шақырды. Ол жаққа барып тоже балалармен жарысып біраз деңгейімді көтеріп алдым. Осындай жалпы қызық оқиға бар. Сау болыңдар.